Елімізің денсаулық сақтау министрлігіне пандемияға қарсы жұмыстар үшін шамамен 115 миллиард теңге бөлінді. Оның бір бөлігі үкімет резервінен, қалғаны республикалық бюджеттен. Үкіметтен алынған 40 миллиард теңге алғашқы қажеттіліктегі шараларға жұмсалды. 21 миллион теңгеден астам қаржы COVID-19 бен күреске жұмылдырылған мамандардың өздерін қорғауға бағытталды. Қалған қаржы адамдарды көшіруге, дәр-дәрмек, қондырғылар мен тест алу және зертханалық зерттеулер жүргізуге жұмсалды. Республикалық бюджеттен бөлінген 74 миллиард теңгеден астам қаражатқа стационарларда медициналық қызмет көрсетіліп, дәрігерлерге үстемақы төленді. Елорда мен Алматы, Шымкентте инфекциялық аурухана салынды.